Қайырлы кеш, қайырлы кеш, қымбат оқырмандарым. Амансыздар ма? Дайректі ашып қалсам, инстаграмды ашып қалсам, көпшіліктің тікелей эфирге шықпай кеттіңіз, жоқ болып кеттіңіз деген хаттарын алып. Астанада боран, қатты күн суытып тұр. Сондықтан кешке қарай отырып, қазір үйдегі түр осы. Қайырлы кеш баршаңызға. Көптеген мамалар мен сияқты шашты өстіп төбеге түйе сап жүре береміз ғой, жана пальма деген баяғыдымдай бір прическамыз бар еді үйдегі. Оралдан сәлем дейді. Оралға сәлем, баршаңызға сәлем. Сізді жақсы көремін дейді. Рахмет, көп-көп баршаңызға рахмет. Мені жақсы көрсетіп қойған Аллаға рахмет. Сәлемат, бата беріп қойыңыз дейді. Сізден көп баланан менің бірінші балам шаршап қалды, өзім 33-тамын дейді. Алла сізге әйел бақытын, ана бақытын берсін. О, Ардақ, менің кластасым отыр екен. Ал енді мен сіздерге бүгін убеждениялар туралы айтқым келіп тұр. Убежденияларың қазақшасын орысша айтқан өзіме ұнайды убеждениялар, бірақ қазақша аударып көрейін. Убежденияларды қазақша аударсақ. Убеждения. Перевод на казахский. Сенімдер. Сенім нанымдар. Бұрында аударғанмен есіме түспей қалды. Адамның маған осы дайректке жаңа хат жазып жатқан. Қарақалпақстаннан сәлем, Ақтөбеден сәлем. Жан жаққа бәріңізге сәлем. Неге дауысы жоқ постоянно дейді? Дауыс естілмей тұр ма? Жазыңыздар, естілмей тұрса. Сенім нанымдар. Мен бұны алдында өзім онлайн сабағымда да айтқан болатынмын. Адамның дайректі ашсам, көп деген қыздардың хаттары тұр. Кешіріңіздер, жазып үлгермей жатырмын, жауапты жазып үлгермей жатырмын. Сондықтан тікелей эфирге шығып, өзі айта салайыншы деп ұстаным. Иә, наным ұстанымдар. Сондықтан сол туралы айтқым келіп тұр. Қазір мен комментарийді өшіріп қояйын. Мына жерде неше түрлі хаттар болып кетті. Түсінгенім, маған дайректке өте көп хаттар жазады. Мысалы, неге бизнесімді аша алмай жүрмін, неге жолым болмай жүр, психологиядан қандай менің қатем болып тұр, жаңағы күйеуімен тақырыбын айтып жатады, әйелімен, түрлі-түрлі, енді бала тәрбиесінен сабақтарым өте көп. Сонда менің өзімнің негізгі осы 20 жылдық практикамда түсінген нәрсем, адамның өзінің миындағы, адамның өзінің бір түпкі санасындағы сенім нанымдар, ұстанымдар, сол нәрсе бізді қатты тежейді екен. Біздің өмірдегі қандай да бір қорқыныштарымыз, алдыға басудағы қандай да бір кез келген өмірдің қандай бір жағында да біздің кез келген тақырыптағы алдыға басуымызды қорықпай, нық сеніммен өмір сүруімізге бір осы сөздер келеді екен. Мысалы, жаңа бір құрбым өзі айтып жатыр да, біздің өзі әкем дейді жұмыс істеген кезде, сонау 90 жылдар, 80 бұрынғы совет өкіметінен кезі ақша оған қиындықпен келетін дейді. Әрдайым ақшаны бір қандай да бір өте қатты ақша табуда, немесе ақша келсе де ол нәрсе жаңағыдай бір көзсіз жоқ болып кетеді деген секілді. Сондай ақшаға байланысты өзінің установкалары өте көп екен. Сонда екеуміз жаңа құрбым екеуміз сөйлесіп отырған кезде мен айтам, көп жағдайда бізде ата анамыздан кіріп қалады. Кішкентай кезімізден бізге миымызға айтады, жаңағы ақша өте қиын келеді, ақшаны табу үшін өте қатты қиналу керек, адам өмір сүру үшін адамның өзі өмір күрес деген бізде сөздің өзі, оның өзі установка. Кез келген сенім нанымдар, ұстанымдар біздің миымызға ол 40 жыл бойы, иә, мысалы менің жасымда 40 жыл бойы біз соны айтып келдік, соны дұрыс деп келдік. Ал енді бір күнде ғана қарап жаңағы бір коуч немесе бір жерге бір семинарға, онлайн сабаққа қатыстың және сол жерде саған айтты, жаңағыдай, содан сен бір ақ күнде бұрылып кете алмайсың. Себебі сенде 40 жыл бойы, 30 жыл бойы, 25 жыл бойы ата-анаң саған сондай нәрсені айтты. Ақша жоқ. Немесе ақша деген ақшасы бар адамдар ол бір
жаңағы бай адамдар, ол совет өкіметінің бізге миымызға құйып қойған сондай бір программасы, ақшасы бар адамдар, олар жаман адамдар, себебі олар ұрылар, қарылар деген секілді. Содан бізде де сондай понятие пайда болады. Біздің өзіміздің подсознаниемыз бізге айтады, ақшаң болса сен жаман адам болып кетесің. Демек болма. Осындай жаңағындай төмен деңгейдегі, орташа деңгейдегі қарапайым біреу болып жүре бер деген секілді бізге сондай-сондай установкалар құйып кетеді. Сондықтан маған не көмектесті? Менің өзімнің убеждениеларымды, установкаларымды өшіруге, жаңа өзгертуге өте көп. Мен көп жағдайда көп нәрселерді қолдандым. Жаңа жапондардың әдістері, немістердің әдістері өте эфирлер тоқтап қалып жатыр. Жапонның сай кей деген техникасы бар. Гуглтетіп қарасаңыздар болады, жазып қойыңыздар, сай кей. Екі сөзден тұрады, сай кей техникасы. Бұл да убеждениялармен жұмыс істеуге сіздерге өте қатты мықты инструмент, жақсы құрал болады. Сосын мен өзім қарасам, мен не көмектесті деп жылдар бойы. Маған жазу көмектесті. Жазу және жақсы сөздерді жазу, жақсы сөздерді айту, мына миға отырғызу керек екен. Адамның нейрондарында кішкентай кезімізден бізде қандай нәрселер, нейрон тізбектері дейді, қалыптасады, біз соны өмір бізге соны әкеліп жатады. Қазақтың мақалдарының өзі де бізді көп жағдайда жаңағындай тыныш отыруға, жаңа көрпеңе қарап көсіл, көппен көрген ұлы той, жаңа қандай да өте көп мақалдар, мен оказывается сол мақалдарды жаңа орыстардың да мақалдарының көбісі, иә, мысалы, мақал емес, даже мынандай бір күнделікті абиходта сөйлесіп жүрген сөздердің өзі, мысалы, парня из деревни можно вытащить, деревню из парня тяжело, деп, мысалы, иә. Ой, мен күйім өзгермейді, мен күйім ауылдан шыққан, немесе мен өзім ауылдан шыққанмын, маған қайықтан, маған деген. Бұл жағдай жаңағы өте қиын, мен жаңа текті адам емеспін, немесе мен әке-шешем бәрі анандай, менің ата-анам анандай деген секілді. Кейбір установкалардың өздері, мен даже тіпті осы жақында бір қызбен неде сөйлестім, тек күйеуге шыға алмай жүр екен де 25 жаста. Соны ол айтады, мен дейді, мама мен папам ажырасқан, сол үшін мен өзіме ажырасқан немесе отбасы жаңағыдай бір дұрыс емес отбасының жігітін іздеп жүрмін дейді. Бірақ маған почему-то әкесі, шешесі бар, атасы, әжесі бар, сондай бір мықты текті жігіттер, текті дейді ма, не дейді енді, өте бір толыққанды бір әулеттердің отбасының жігіт балалары кездеседі. Мен олардан қорқам дейді күйеуге шығуға. Себебі менде өзімнің тек қана жалғыз шешем бар, менің шешемнің жалғыз шешесі бар, бізде басқа туысқан жоқ деген секілді сондай. Сосын мен айтамын да, жаңағындай қандай жағдайдан сен шықтың бұл өмірге маңызды емес. Мысалы қараңыз, бір Lexus, мен бұны бұрында да айтатынмын. Lexus соңғы модель авто салонынан шыққан Lexus 570 деген. Керемет енді, ұрып жаңағы бүкіл дөңгелектері, 5,7 объем, бәрі ұрып тұр. Және қасында бір мұжырайған Жигули, немесе Мазда, 89 жылғы, немесе 78 жылғы, мен жасты бір Мазда тұр деген, майы аққан, салдырлап, бірақ әйтеуір жүруге шамасы бар. Енді екеуі де бірдей қашықтықта жолға шықсын. Екеуінің де мақсаты бір. Мысалы, 100 километр жол, мысалы, осыдан, немесе 200 километр Астанадан Қарағандыға дейін. Lexus-тың жолы құрық тесік болсын. Мына жаңағы Семейдің немесе Нарынқолдың жолдары секілді мынандай құрық тесік жол болсын. Ал енді жаңағы ескі модель 72 жылғы Мазданың немесе жаңағы машинаның жолы мына Астана мен Қарағандының трассасы секілді тақтайдай болсын. Екеуі де 100 километрде қайсысы бірінші жетеді? Құрық тесік жаңа кедергілермен жүрген Lexus бірінші жете ма? Жоқ, 2020 жылғы әлде жаңағы түп түзу жолмен жүрген Мазда бірінші жете ма? Ең бірінші жағдай, қайдан шықтыңыз, қай жылы жасалдыңыз, қандай отбасынан шықтыңыз, майыңыз ағып тұр ма, қисайып тұр ма, жасыңыз 40-қа келіп тұр ма, маңызды емес. Ең маңыздысы, мақсат айқын жол түзу болу керек. Адамның нағыз мына өзінің бастаған, діттеген жол түзу болу керек. Мен ойлаймын, мынандай бір нәзік әлем ғайып өзі бар бұл дүниеде. Бізді қарап отырған, жоғарыдан бақылап отырған бір күш бар. Кез келген нәрсе бумеранг. Кез келген. Тек уақыт қана. Ол 20 жылда сенің алдыңа келіп тие ма? Немесе 10 жылда қайтып келе ма? Ол 1 айда қайтып келе ма? Белгісіз, бірақ міндетті түрде адамның істеген нәрсесі адамның алдына қайтып келеді. Сен, ол мысал бізде исламда да бар. Егер де сен бір адамды кәпір деп айттың ба? Сол адам егер де кәпір болмай қалса, сол айтқан нәрсеңді өзің басыңнан кешпейінше өмірден өтпейсің дейді. Немесе,
сен бір адамға жақсылық істедің ба, бір нәрсе бердің ба, садақа немесе қандай да бір жақсылық істедің ба, сен сол жақсылығыңды өзіңе қайтып келмейінше өмірден өтпейсің дейді. Ол барлық религияда барлық нәрсе деп бар нәрсе. Сондықтан біздің жолымыз, жүретін жолымыз және ниетіміз ақ болу керек. Ең басты нәрсе бизнеста да, отбасында да, қандай жағдайда да таза көңіл, ақ ниет болу керек. Бизнесті бастағанда да сен ең бірінші барлық коучтар, барлық әлемдегі бизнес тренерлердің барлығы айтады. Негізгі нәрсе, мысалы, ең негізгі нәрсе бұл комментарийді қосып қояйын я сіздер. Қосылып даусым кейде мына суббота күндері кешке қарай көп адамдар интернетте отырғаннан кейін бас сонда естімей қалып жатып, мен жақсы естіп тұрмын ба? Айтып, мына жерде мен дарылдап сөйлеп отырмын, сіздер мына жақта не естіп, не қойып жатсыздар. Сондықтан кез келген бизнесте де, даже семьяның өзінде, әйелдің де, еркектің де екеуінің ниеті бір болу керек, ниеті түзу болу керек. Әйел адам жігітіне өзінің жаңағы иесіне дейді ғой, өзінің күйеуіне деген көңілі, барлық несі ақ болу керек. Мен жақында өзім бір отбасылық досымызбен сөйлестік, сол кезде сол кісі айтып жатыр. Үйленген кезде дейді, келіншегіме айттым дейді. Өзі сондай енді мықты, тіршілігі бар, мықты жігіт. Біз менің күшім жетеді сенің қазір отбасында қандай да бір қиындықтарды көмектесуге. Қандай қарызың бар басыңда, қандай қиындығың бар, бәрін толығымен айтмаған. Мен соны толық төліп берейін, кредитіңді, қарызыңды, қандай да бір проблемаңды мен шешіп берейін. Ты должна быть моей. Сен менікі болу үшін толық қанды екеуміздің көзқарасымыз бір болу керек, екеуміздің арамызда құпия болмау керек, екеуміздің барлық жаңағы бағытымыз, мақсатымыз бір. Сол кезде ғана біз мықты отбасы боламыз дейді. Сонда мен жаңағы жігітке шынымен басым дейдім. Әйелдердің ол мысалы айтады да, ертең ол үйленгеннен кейін бәрібір ол жаңа қарызын төлеуге, кредитін төлеуге, проблемасын шешуге лайк басудың қажеті жоқ дейді. Иә, лайк баспай ақ қойыңыздар, мен посттарыма лайк басыңыздар. Сөйлеп отырғанда негізі мына екі көзіңізді, екі құлағыңызды бәрін тыңдап отырсаңыздар, ол нәрсе көп сізге пайда келеді лайк басқаннан гөрі. Сондықтан көп жағдайда жаңағы жігітке шынымен өзім риза болдым. Өзінің жаңағы келіншегінің бүкіл проблемасын өзінің бір шетінен арқасына жүгіне артып, екіншіден ол отбасында ешқандай ұрлық, қарлық, немесе қандай да бір екеу-екі бағытта ойлап, немесе әйел алдам, ол бәрібір өзінің проблемасын іште жегідей жейді, ол жаңағы өзінің қиындығы көп келетін, өшіріп тастайыншы. Себебі мына жерде мені тыңдамай кетесіздер де жаңағы басқа әңгімелер айтып кетеді. Енді мен жаңағы мақсатым бүгінгі эфирде сенім нанымдармен, убежденияларымен жұмыс істеуді айтып бастағам. Өзімнің практикамда өзіме қалай көмектесті соны айтайын сіздерге. Бағана айттым ғой, сіз 25-ке келдіңіз ба, 35-ке келдіңіз ба? 35 жыл сізде сенім нанымдар миыңызда отырып қалған. Дәптер керек, блокнот. Мен әрдайым айтамын, менің эфирлерімде кәдімгі жұмыс істеуге негізі әйел адам, мен көбінесе әйел адамдар тыңдайды, еркек адам болсын, осы мен тыңдап отырған, осы психологияға келіп, өзін өзі өсіруге, дамытуға тыңдап отырған адамдар ғой көбінесе. Қазіргі заманда бәрі сондай болып кетті. Себебі қазір өмір өзі өзгеріп жатыр. Перезагрузка дейді ғой, мынандай қайтадан прошиваемся. Қазіргі мына вирус, қазіргі мына біреу бір какой-то агрессивный уақыт, осының бәрі бізді қайтадан бір какой-то перезагрузка болып жатыр. Оның үстіне енді үлкен кісілер бұрындары айтатын, қазір екі арам дейді ғой, жылдың қосылған уақыты. Бұл доңыз жылы мен жаңағы биылғы тышқан жылы. Негіз айтады ғой, жаңағы екі арам жыл қатар келіп бізге сондай бір өзі мына індет, қазіргі мына вирус, адамдардың арасындағы бір қиындықтың барлығы, ол барлық отбасында болып жатыр. Қаз барлық адам басынан осы кризиспен қоса бір қиындықтарды кешіріп жатыр. Бұрынғыдай ағыл-тегіл дүние жоқ, той бизнес тоқтап қалды біздің қазақта көтеріп отырған. Сонау бір төмендегі неден әнші жұлдызға дейін қазір не істерін білмей кетті. Әйтеуір біреулер билік кетті, біреулер білген істеп кетті негізі адамдардың бәрі. Сондықтан мына екі арам дейді ғой, енді осы жыл санаудағы осы доңыз бен тышқан жылы кеткеннен кейін келесі жылымыз сиыр жылы келе жатыр. Адалынан берсін осы алдыңғы жылымызды деп үміт күтіп, негізі үмітсіз шайтан дейді. Сондықтан барлығыңызға бір сабырлық тілеймін. Барлығыңызға осы жылды бір
бисмиллямызды айтып, өз дұғаларымызбен ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос деп бір ақырындап, бір сондай бір жеңілге мынандай мықты шешімдер қабылдамай, жаңағындай өмірде бір қандай айтсам екен, глобальный өзіңіздің өміріңіздегі бір ерекше шешімдерді қабылдамай, ол тем более негативті болса, ол нәрсені қойып-қойып, жаңағындай бір соттасуға асықпай, ұрсысуға асықпай, керісінше өзіңізді ақырын жүріп анық басатын, негізінде Абай атамыздың айтқан ақырын жүріп анық бас, еңбегін кетпес далаға дейді ғой. Сондықтан сол нәрсеге біз қазір нақты келетін жыл осы жыл болып тұр. Енді 1-2-3 осы қыстың айлары кәдімгідей бір уақыттар кетсе, қазір өзі ауаның өзінде агрессия бар деп ойлаймын. Бір агрессивті уақыт, адамдардың бір бизнестары тоқтап, бір-бірімен жаңағыдай текетірес, әңгіме, өсек, реніш көбейіп жатқан кездерді, бұл кездерде нақты біз өзімізге өзіміз шын дұғаларымызды оқып, жаңағындай көп нәрселерге жаңағыдай жақсы қарауымыз керек деп ойлаймын. Менің атыма да көп деген сын пікірлер осы интернетте, қазақ интернетінде өте көп болып жатыр енді. Барлығын көтерем, барлығын дұрыс деп те ойлаймын. Маған сын айтып жатқан қыздарды, жаңағы Айгүл әнші қызды өте жақсы көремін, өте дұрыс қабылдаймын. Дұрыс айтып жатқанын көбісі дұрыс. Себебі былай қарасаң, мысалы, әрбір қазаққа бір Айгүл керек деп ойлаймын. Әсіресе мына чиновниктарға, коррупционерлерге, мысалы мен өзім иә халықтың алдында жүріп, ал неше түрлі мысалы өзіме, мен енді қазір ойлап отырсам ниетім түзу болды. 2014-те, 2015-те мысалы не үшін мен дұғаларды жаттаңыздар деп айттым, себебі маған өзіме көмек берді. Сол дұғаларды мен оқығанда сол бір қыздардың семинарына барып, бір жерлерден оқып алғанымды дәптеріме көшіріп алып, соны қыздар оқыңыздаршы, сіздерге де көмек берер деп шын көңіліммен айттым. Мысалы былай қарасаң, айтып жатқаны Айгүлдік шынымен дұрыс та, мысалы әншілердің қатарына кіріп алып, солардың бір 10 адам суретке түсіп жатса, соған бетіңді апарып алып, бір бұрышына алып түсіп алып, мысалы былай қарасаң, қазір ойласам Айгүл мысалы маған көп көзімді ашты көп нәрсеге. Прям көрсем риза болып, Айгүлге риза болар едім да. Мысалы мен секілді тағы бір 2-3 адамды алып сөйтіп айтса, тіпті жаңағы, себебі бізде мына қоғамда қазір тәк дейтін адам жоқ та, бәріміз білгеніміз істеп кеткен ғой, барлығы мына чиновниктер. Негізі мен сондай бір журналистарды білемін, жаңағы сын пікір айтып жатқан, өте дұрыс деп ойлаймын. Кезінде репрессия дейді, Сталин бәрін тарсылдатып атты иә. Қазіргі жаңағындай киллер, не дейді, инфокиллерлар болғаны дұрыс деп ойлаймын. Себебі адамдар жаңағыдай білгенін істеп кетпеу керек деген секілді иә. Бірақ мен сынды кәдімгі жаңағындай дұрыс сынды қабылдаймын. Дұрыс мысалы немене үкімді тағып алып, иә, семинарға адам үкі тағып шыға ма? Біраз адамның енді жынына келтірген шығар, мүмкін жаңағы 40-қа келіп алып, ауылдан келіп алып. Мен негізі өнерді сүйдім, Айнұрды сүйдім. Айнұр ақын қызды ауылда отырып, сол айтысты сағатта тыңдап, Айнұр домбырасымен сахнаға шыққанда бүкіл әлем қозғалатындай, бүкіл табиғат ән салатындай сондай бір сезімде жақсы көріп келдім, армандап келдім. Сонау армандар картама жазып, оның бәрін қабылдаймын, бәрі дұрыс. Бірақ ол басқа адамдарға басқаша көрініп тұр екен да, басқаша. Шынымен мен ана желпең-желпең етіп солардың араларына кіріп алып, жарайды кірмей-ақ қойдым қазір, мысалы отстранилась, үйімде, отбасымда басқа проблемам да көп, балаларыма берейін сол уақытымды деген секілді. Бірақ шын көңілімен бір қазақ әйелінің сондай бір жүректен шыққан бір арманы болды. Сол ортада жүргім келді, сол әншілердің шын, Айгүлдің бірақ жатып жатқан бәрі рас, бәрі. Көп нәрсесін бетіп қарап жатсам, мен осы 7 айдың ішінде көп нәрсеге, Айгүл жазып жатқан көп нәрсеге түзелдім. Бұл нәрселерді вообще айтпайын дедім. Мысалы құран сүрелерін жаттаңдар деп айтатындай мен кіммін, мысалы имамым ба, немесе діни бір уағызшым ба? Қазір вообще айтпаймын. Нақты өзім мысалы психологияны, коучингті, мына бизнесті бәрін біліп отырмын. Сол нәрселерді, керек нәрсемді ғана айтам деп шештім. Бәрін қабылдаймын, барлық нәрсе дұрыс деп ойлаймын. Тіпті қоғамға Айгүлдер керек деп ойлаймын. Айгүл негізі осы мені бірінші жаңағындай дұрыстап тұрып сынады ма, бұдан кейін де көп қой. Қазір біздің қоғамда коррупция деген іріп шіріп жатыр, бүкіл чиновниктардың каждыйын алып сөйтіп жақсылап тұрып орынға қойса, адам жаңағыдай алдарды жиналады, адамда сын түзелмей, мін түзелмейді дейді. Айгүлге де прям басымды иіп, енді жігіттерді айтады ғой қазақта, ер жігіт шекіспей бекіспейді дейді. Сондықтан ол да бір уақыттың несі деп ойлаймын мен. Жаңағы көрісіп бұл нәрсенің бәрін басын шешеді деп көп маған осы сұрақты көп қойып жатыр, сол үшін айтып жатырмын. Негізі жаңағыдай, негізі өзім көзімді жұмып бүйтіп ойлансам,
негізі мен қандай ниетпен феншуйды айттым, қандай ниетпен, неге мен бүйттім дегенде, мен де құр жаңағындай ішімде, жүрегімде қазақтың қыздарды білсекен, мен сияқты жаңағындай бір жетістікке жетсекен. Мысалы, мен бала көтер алмай жүрдім. Алланың 99 есімдерін жаттадым. Оның ішінде Аль-Халик, Аль-Бариу, Аль-Мусавир 3 есімді айттым. Күніне мың рет айтып, егізді болдым. Жаңағы роддомға бір жүрек боп кіріп, үш жүрек боп шығу деген ол қандай ананың бақыты, мен оны түсіндіріп айта алмаймын. Оны жаңағындай көп жыл қайта-қайта мен секілді 4 қыз туған, немесе 8 жыл, 5 жыл, 3 жыл бала көтер алмай отырған аналар түсінеді. Менің ол жердегі менің бақытымды, менің ол жердегі көзімнің жасын тек сондай аналар түсінеді. Сонда өзімнің басымнан сол нәрсе өткесін, Құдай-ай осыны қыздар оқса, жаңа мен сияқты күніне жаңағы бір абысынымен алысып, немесе бір қайын жұртымен алысып, немесе 20 жыл сол күйеуімен алысып, аяқ жағында жаңағындай уразбытова корыта дейді ғой, сөйтіп отырғанша ең болмаса бір арманын жазсыншы деп мен армандауды үйрендім. Және сол армандауды үйреттім осы жылдардың ішінде. Әйтеуір қаншама ісімнің ішіндегі бір өзіме ұнайтын нәрсем, қазақ акасы біз армандауды да білмейміз. Қазақтың қыздарын қанша мен сөйтсем, не болмаған, керек па? Алысып өткен өмір, күйеуімен алысып жатады, енесімен алысып жатады, жұмыста коллегасымен алысып жатады. Оған қарағанда өздеріңізге қараңыздаршы, осындай нәрсені жазыңыздаршы, жаңағы 99 есімді жаттаңыздар, фалақ пен насты 40 рет 40 күн оқыңыздар, үйлеріңізді жаңағы феншуйдан мынандай нәрсе айтады екен, үйді таза болса энергия тазаланады екен, ұрыс азаяды екен. Мен білгенімді айттым. 2014-те, 2002-де мен жылап отырып ауылда қиналған кезде мен сол орысты оқыдым. Орыстар сол маған, көзімді ашқан сол орыс болды. Маған айтты, ол жаңағы Наталья Правдинасы бар, ана жаңа Свияшы бар, Анатолий Некрасы бар. Ей, сен жаңағы енеңді осылай сыйласаң, саған осындай нәрсе келеді. Саған мына күйеуіңді осылай сыйласаң, саған осындай нәрсе келеді деп. Ал енді айтасыздар ғой, Құран неге оқымадың, неге мешітке бармадың, неге сен исламның хадистерін оқымадың деп. Менің ауылымда, менің көзімнің алдында Құран оққан жаңа қысқа балақ сақал өскендер. Біз кредит алып, біз бизнес ашып, біз не тұтқанда кредит алу харам, өлең айту харам, үйге мынандай суреттерді іліп қою, армандар карта харам. Мен сұрақ көбейіп кетті менде. Мен шынымен қорықтым. Оған барып кетті. Менің күйеуім оның үстіне өте таза адам. Арақ ішпейді, темек тартпайды. Менің де өз өмірімде темекі деген, арақ деген нәрсе жоқ. Біз өзі басынан екеуміз бір тазалықпен, адалдықпен өмірімізді бастадық. Сол нәрсе бізге жүрсінші деп мен негізі сөйтіп қабылдадым өзім өмірімді. Бірақ мен ойладым, біз қазір сол жаңағы исламның, мешіттің, себеп көзімнің алдында сондай нәрселер болып өтіп жатты. 2-3 әйел алған, ол әйелдерінің бәрі жаңағы құр қара нанмен, шаймен отырған, бір-бірімен ерегескен, бір-бірін қарғаған, неше түрлі сонда көрдім де, сонда мен баратын жаңағы ислам осындай ма деп. Шынымен мен сол кезде, мен 2002-де менің жүрегім сондай болды. Содан кейін былай қарасам, сол Брайан Трейси, Шамиль Аляутдинов жаңағы айтып жатқан, соны тағы да көптеген кісілердің, бизнес тренерлердің оқығанда, бизнес аш, саудада нәсіп бар, сауданы аш, осылай бала шағаңды көрді, арманда, жақсылықты арманда, бай болуға тырыс деп осындай нәрсені айтты. Маған сол ұнады, және мен содан көп нәтижелер көрдім. Бизнес аштық, балабақша аштық, бір емес екі дүкен, жаңағы тағы да басқа бизнестер. Бізде кәдімгідей жаңағы үйлер салдық, үйлер алдық, бізде кәдімгідей бизнес жетілді. Содан кейін мен ойладым, мен секілді, мен өзім қалжыңдап та айтып жүретінмін, қазақтың ең чумы әйелі мендей болса екен деп. Шын ниетім, шын жүрегім менің бұрыннан сол қалыптасып, өзім қазір мен осы ана біреу сені шайтан дей берсе, шынымен шайтанмын ба деп ой кетеді екен адамда. Сонымен шынымен мен немене шынымен осындай болып кеттім ба? Неужели мен осынша бала бағып отырып, Алладан үміттеніп отырып, неужели мен осындай шынымен сондай болып кеттім деп көзімді жұмып ойланған кезде, 2014-ке барған кезде, 2015-ке барған кезде ниетім түзу болды. Мен сол кезде посттарымда да жазып сақталып тұр екен, анаға басына барсаңыз. Кәдімгідей осы қазақтың қыздары менің оқығанымды оқып, байып алса екен, жылап жүрмесе екен, бір басында 5 кредит, менде де болды бір басында. Төлей алмай жүрген ипотека, қиналып, күйеуі басқа әйел алып кеткен, немесе жаңа күйеуі тастап кеткен 4 баламен, 3 баламен тастап кеткен, 5 баламен тастап кеткен, жылап отырған әйелдерді көрдім осы Инстаграмда. Миллиондаған хаттар келді. Сонда түсінгенім, хотя бы жүрегінде менікіндей гармония болса екен.
оның дұрыс екенін, дұрыс емес екенін, жаңағы 40 күн дұғаны 40 рет пәләқ пен нәсті оқысаң, ол бір басқа бір ілім немесе бір сект екенін білгенде жоқпын мен. Маған көмектесті, мен ойладым, халық осыны алса, оқыса, ары қарай одан да жақсы болады деп. Ал қазір түсіндім, жаңағы Айгүл апам, басқалар жазып жатыр, түсіндім. Бұдан кейін нақты әр нәрсенің ғылыми, тура, жаңа бизнес па, нақты нәрселерді айтуға тырыстым. Тырысып жүрмін. Мен уже айтпағалы да бір жыл болып қалды. Ол енді бұрынғы кезіндегі 2016-тағы менің айтқан феншуйларым, менің айтқан бір феншуйдың өзінде мен бақа шаянға ешқашан табынып кетіндер деп айтқан емеспін. Тек қана жаңағы инь-янь деген энергия болады. Ол нәрсе адамды тазалыққа үйретеді. Мені мысалы көп жағдайда тазалыққа үйретеді. Баспананың тазалығы. Ол біздің апа-ата жерлерімізде де біздің қазақтың да бұрынғы шаңырақтың өзінің домалақ болуы көбісі нәрсе бізге келіп тұрды сол нәрсемен. Мен оны феншуйдың бір басқа дін немесе мен оны как бір инструмент секілді қабылдадым. Менің өмірімді өзгертетін бір как не сияқты инструмент сияқты қабылдадым. Как психология, как не сияқты ілім деп қабылдадым. Енді оның қазір дұрыс емес екенін білдім, оны мен сіздерге ашық айтамын. Міне басым, кесіп алсаңыздар да, басқа нәрсе істесеңіздер де, бәріне де мен ашық күнделікті айтып отқан мәселелерім осы. Барлық нәрсе менің өзімнің жүрегім о бастан таза екенін өзім білем, ана аққа құдай жақ деген нәрсені білем. Сондықтан ешқандай жаңағындай бір қара ниет, немесе бірдеңке менде болып кетсін, немесе біреуде болмай қалсын деген нәрсе менде болмаған. Себебі мен закон бумеранга дегенді білем. Адамға не тілесең, қазір жүрегіңнен не нәрсе шығады, сол нәрсе саған міндетті түрде қайтарылып келеді. Міндетті түрде. Көп бала бағы отырғаннан кейін, Алладан үмітім болғаннан кейін ол нәрсені жаңағыдай біреуге жамандық істеу арқылы мен толығымен өзімнің өмірімді жабатынымды білемін. Сол жаңағы не дейді ана байқұс сырын айт, шынын айтам деп сырын айтыпты дейді ғой. Сондықтан бар шынымда, бар сырымда осы. Айгүлді қанша арамызда сөз көп болып кетті, адамдар бір-бірін ар бері тасып жатыр, ар бері неше түрлі, сен мені бүйтіп айттың, мен сені сөйтіп айттым деген арада жаңағы кісілер өте көп, бірақ деген Айгүлге өте ризамын. Риза болатыным соншалықты қазақтың әрбір жаңағы бір-бір жұлдызының артында, әрбір несінің артында бір-бір Айгүл тұрса, артық болмайды. Адамдар кәдімгідей жамандықтан тыйылып, дұрыс емес нәрседен тыйылып, көп нәрсеге не болады. Неге ақтала бересіз, кімге қақпақ боласыз дейді. Енді көп адамдар сұрап жатқасын айтып жатым. Намазды бастадым дейді, қабыл болсын намазыңыз. Көп-көп рахмет. Мен жаңа убеждениелерді бастап, енді нені айтып кетіппін қазір. Сол убеждениелер туралы айтайын. Енді ең бірінші жаңа блокнотыңызға өзіңіздің қандай сізге қате ұстанымдар, нанымдар бар. Мысалы, миыңызда сізді не тоқтатады, қандай қорқыныштарыңыз бар. Соны ақырындап тізіп жазыңыз блокнотыңызға. Мысалы, сіздің өміріңізде қандай қиындықтарды, мысалы, жаңағыдай, ақша маған өте қиын келеді деген нәрсе бар. Сосын мен мамамда мынандай бір убеждение болған, мен соны шошыдым. Мамам маған бір күні бізде бір қиын бір нәрсе болды. Оның алдында ғана бізде той болған. Сосын жаңағыны мамама енді естіртіп айтып жатқан кезде мамам айтады: "Мен білем ғой, қатты қуанып кетсем артынан қиналатынымды" дейді. Мен қандай убеждение. Сонда мамам мысалы 50 жыл, 60 жыл сол нәрсемен жүрген ғой, маған қатты қуануға болмайды. Мен қатты қуансам, артында менде обязательно бір жаңағындай қиындық тұрады деп. Өзін сөйтіп миына өз құйып алған. Ол бір өмірдегі бір баяғы 20 жасында ма, или 15 жасында ма бір қатты қуанды, артынан қиындық болды, соны өзіне жаттап алды, немесе біреуден естіді, немесе өзінің апасынан, мамасынан естіді, сонымен 60 жыл сол нәрсені қуануға қорқатты адам. Представляете, қуануға адам қорқады. Қуансам артында мені жамандық күтіп тұрады деп. Біздің миымыз компьютер секілді. Миымызда қандай программа жазамыз, мына подсознаниемызға, түп санамызға, сол нәрсе ары қарай бізде орындалады. Бұл ешқандай жаңағындай бір секта немесе бір ілімнің немесе религияның айтқаны емес, бұл нағыз жаңағы ғалымдардың кәдімгі Стэнфорд және Оксфорд университетте дәлелдеген кәдімгі әрбір сөздің құдіретін. Жаңа суды қояды да, стакандарға суды құяды да, оған біреуіне музыка қойып қояды, немесе жаңа Құранның әдемі сөздерін қояды, жақсы сөздер айтады, қатырады суық градуста. Кәдімгі радио қабылдағышты қосып қояды да, екіншісіне жаман сөздер айтады. Негативтар, вирустар туралы айтады, екінші стаканға басқа бөлмеге қояды да, оған да сол сөздерді радионы қосып қояды.
үшіншісі просто нейтральный болады. Сонда ана үш стакандағы су қатқан кезде біріншісінде әдемі ою өрнекпен сондай әдемі болып қатады. Керемет бір андай мұз қатқан кезде. Екіншісі мынандай найза үшкір агрессивный мұздар болып қатады. Үшіншісі нейтральный. Сондықтан бұл кәдімгідей мына бүкіл мына нейролингвистикалық программирование адамның миын зерттеу деген квантовый механикадан да көп нәрсені түсінесіздер өздеріңіз. Кәдімгі нейрофизиологтар қазір көп нәрсені қазір биологтар да дәлелдеп жатыр. Оның бәрі бір 10 жылда біздің қазаққа жетеді. Біздің қазақтардың осы әлеуметтік желісінде оның бәрі әркімге ақпарат болып тұратын секілді мен оны түсінемін, қазір білемін оны. Сондықтан өзіңіздің миыңыздағы, сіздің ата-анаңыз айтқан жаңағы ақша деген жаман, бай болу деген жаман. Мысалы, бай болу деген жаман десе, өзіңізге переубеждение жасаңыз. Мысалы, ақша менің жақсы қасиеттерімді алып шығады. Немесе, ақша негізі адамның ішіндегі, ақша адамды бұзбайды. Ақша адамның ішіндегі қасиеттерін көбірек қыталаға шығарады. Мысалы, сіз ақшаңыз жоқ кезде өте мейірімді, бір любовь и добротамен жүрген адам болсаңыз, ақшаңыз көп болған кезде сіздің ішіңізден еще больше доброта шығады. Мейірімділік, жаңағы рахмет, Аллаға деген алғыс, сондай адамдарға деген махаббат көп шығады. Егер де сіз жаңағы өзіңізде ештеңке жоқ кезде ішіңізде агрессия, адамдарға деген негатив, жек көру, тәкаппарлық, сондай қатыгездік болса, сізде ақша пайда болған кезде одан да көбірек өсіп шығады. Сол үшін бүкіл тренерлер, бүкіл нелер неге любовь и добротаны адамға үйретуді жалықпайды. Бүкіл ана уағыз айтушылар, бүкіл религия бәрі. Себебі адамды бір мына жоғарыдан әлем ұстап тұратын секілді. Адамның ішінде қатыгездік болса, тәкаппарлық болса, ақша бермей қояды. Себебі ақша болса, ол сенде еще больше жарып шығып кетеді, геометриялық прогрессиямен өсіп кетеді. Содан кейін сенің зияның адамдарға тиіп кетуі мүмкін. Сол үшін сен лайықты болған кезде ғана саған сол атақты, ақшаны, жаны басқа нәрселерді беріп жататын болады. Сол үшін ішкі әлемге өте мұқият болуымыз керек. Ішкі әлеміңде қандай нәрселер болып жатыр, ішкі әлеміңде қандай сезімдер болып жатыр, сол нәрсе сені көп алдыға жетелейтін сол. Біз андай ақшаға тырысамыз, атаққа тырысамыз, бизнесқа тырысамыз, ішкі әлем, мына қазір бүкіл әлем саморазвитиемен айналысып жатыр. Өзін өзі тану, өзін өзі қопарып жатыр, өзіміздің бүкіл жаңағы тектілік, анау мынау тек тану шығарып жатырмыз. Неге? Себебі адамдар уже түсінді. Моральны, ментальный адамның энергиясы ақшаны да келетін, махаббатты да келетін, сенің ішіңдегі, сені мазалаған ой, сенің ішіндегі агрессия, сен бір адамға бүгін ашуланып қатты негатив төктің ба, ол нәрсе сенің ақшаңнан минус қылып жібереді. Мысалы, сен құдай осы айда 100 мың теңге ақша беріп тұр, нәсіп. Міне, құралай саған осы айда 100 мың теңге өз келеді, күйеуіңнен келе ма, жоқ бизнесіңнен келе ма, әйтеуір нәпақа саған келіп тұр дейді. Миллион теңге ма, 1000 доллар ма, әйтеуір маған құдай бір нәсіпті беріп тұр. Содан мен жаңағы 1 декабр болады, сыпсың-сыпсың етіп жаңа өсек айтам. Ал баламда біреудің бітшін шығарып деп. Біз негізі күйеуіміз екеуміз бірімізге штраф саламыз. Шай ішіп отырған кезде жаңағыдай бір мына үйреніп қалған тіл осы бір сыпсыңдап бірдеңкені айтқың келіп тұрады ғой, әсіресе әйел адамдарда. Жаңағынан тойына барып келгеннен кейін немесе біреудің бірдеңкесін инстаграмда біреуін көрген кезде сосын бұрында айтатынбыз, давай жаңағы таныс емес бір жұлдыздарды біреулердің бірдеңкесін біреу жазып қойса бірдеңкесін айтып жатасың ғой, мән жақтан оғандай болыпты ғой деген секілді. Сол кезде мен айтатынмын, жаңағы күйеуімде айтатынмын, давай өзіміздің таныстарды жамандайық, таныс емес айдаладағы біреуде неміз бар деп баяғы жылдарда сөйтетін болдық. Одан кейін келе келе қазір біреуіміздің бойымыздан біреуіміз бір жамандықты көріп болсақ, себебі адамдар мына күйеу мен әйел бір біріне айна ғой, бір бірінің ұстазы. Ол менен көріп тұрады, мен одан көріп қалсам стоп деймін, давай сен маған осынша қарсысың, сен маған бүгін 5000 теңге қарсысың деген секілді. Өзіміздің құқық болған ставкамыз бар. Сондықтан адам әрдайым мына жетіліп тұруымыз керек та, ол ақшаны мына вселенная жаратушы бәрібір алып алады. Сен жаңағы миллион теңге саған бір айда берілу керек болып тұр, бірақ сен 1 декабр күні біреуді жамандадың, 2 декабр күні агрессияға кірдің, қараптан қарап отырып айдаладағы біреуге барып мазасын алдың, немесе енеңнің мазасын алдың, немесе күйеуіңе агрессия ұрыстың, қырылдың. Осының бәрі сенің жаңағы миллион теңгеңнен 1 декабр күні 100 мың теңгеңді алып кетеді, 2 декабр күні 200 мың теңге алып кетеді. Жоғары жақтағы бүкіл расчеттар бекер емес. Бізде де жазып жатады ғой, екі періште екі жақта екі амал дәптерін жазып отырады деп. Бәрі бекер емес, барлық нәрсе жазылып сызылып тұрады да, сонымен құралай ханым айдың аяғында
бір какой-то бір 10 мың теңге қалады, сол 10 мың теңгені түкке жеткіземе қарызға батып жүреді деген жаңағы печат қойылады. Сол үшін өзімізге өзіміз өте сақ болуымыз керек. Өте-өте не мына ауыздан шығып жатыр. Апайларда кезінде айтатын еді ғой, екі еліңе абай бол деп. Мына жақтан не шығып жатыр, не кіріп жатыр, қандай минусқа кіріп жатсың, қандай плюсқа кіріп жатсың, қандай ойың сені қазір төменге тартып жатыр, қандай ойың сені жоғарыға тартып жатыр, қандай адам сені жоғарыға тартып жатыр, қандай адам сені төменге тартып жатыр. Өте қатты саналы, осознанно өмір сүру керек. Себебі қазір фильтрация өте қатты жүреді. Бұрынғы заманда бізде бір атамыздан, әжемізден келген, одан кейін мына 100 жыл бұрын енді жан революция болды, соғыс болды, репрессия болды, атты, ашаршылық болды, екінші дүниежүзілік соғыс болды. Адамдарда өте қатты ол кезде де фильтр жүрді, ол кезде де тазалық жүрді, адамдардың денелері дірілдеді, адамдар уже бір үзім нанын бір-біріне бөліп беретіндей халге жетті. Қазір ешкім ештеңкесін бөліп бермейді саған. Даже біреуді бір жерде сен жақсы көретін адамды инстаграмның өзінде бір жерде біреу жамандап жатса, барып даже комментарий жазамаймыз. Себебі өзіміздің артымызды ойлап қорқып отырамыз. Қошан адам ертең бірдеңкеме тек бетер деп, а соғыс кезінде адамдар жауға қарсы өзінің досын арқасымен сүйіп, я сол жерде сол бомбаның астында қалып бір-бірін тартты ғой. Қазір ондай заман емес. Не үшін бізді қазір қысып жатыр? Себебі біз жүрегіміз дірілдемейді. Далада біреу құлап жатсын, өліп жатсын, біреудің басынан аяқ бытшытын шығарып тұрып біреу құлап жатсын. Мысалы, неше түрлі адамдарды қазір айтып жатыр, не жатыр, қасында бірге жүрген адамдардың өздері бір ауыз сөз барып жазбайды. Не то, что мен басқа адамдардың өзін қазір қарап жатырмын сондай. Сондықтан қазір бір қатыгез заман болып кеткен, бізді қазір прессовать етіп жатқаны сол үшін. Сондықтан өзіміз қазір ішкі әлемімізді жөндеу уақыт, кез келген нәрсе бізге сабақ, кез келген нәрсе бізді өсіруге арналған деп қабылдауымыз керек та, содан өзімізді өзіміз бірдеңке қылып тәрбиелеуіміз керек. Ал енді убеждениені тағы бір айттым да, қайтадан ұмытып кетіппін. Жаңағы дәптерлеріңізге жаздыңыздар, кез келген өзіңіздің өміріңізге кедергі қоятын убеждениені жазыңыздар. Соның қасына жаңағыдай өзіңіздің көңіліңізге ұнайтын жақсы аффирмациялар, жақсы сөздерді жазыңыздар. Мысалы, адамның миы дейді, өте бір шок алғанда ғана жұмыс істейтін жалқау механизм дейді. Сосын біздің адамның миы 5 жасар, 10 жасар бала түсінетін сөзді тез қабылдайды. Мысалы, мен сіздерге айтсам, менің күйеуім жаңа Қазақстан темір жолының там генеральный директор бірдеңкесі деп 5 жасар балаға айтсам, ол бүйтіп түсінбей қалады. Құралай ханымның күйеуі кім екен деп. Ал мен жаңа 5 жасар балаға айтсам, мен күйеуім бастық деп. Ол сұрақ түсінеді. Немесе 10 жасар балаға, иә, мына кісінің күйеуі бастық деп. Сол секілді өзіңіздің миыңызға оңай және тез түсінетін сөздерді жазыңыз. Мысалы, арықпын, жарықпын деген сөзді 28 күн, 21 күн 28 реттен мынандай дәптерге мен толтырып жазатынмын баяғыда. Мен арықпын, мен жарықпын. Арықтауға, сымбатты болуға, мына дененің арықтауға, мына миға кәдімгі нейрондарға отыру керек. Сосын жазу деген адамға бір жүректен берілген ерекше күш. Басқа бұл әлемде жаратылыстардың ешқайсысы жаза алмайды адамнан басқа. Сондықтан просто общий дәптер алыңыз. Общий дәптерге кәдімгі өзіңіздің убежденияларыңызды, қазақша болса, мына қазақтарға, негізі қазақ тілінде сөйлейтін адамдарға қазақша өте жақсы. Өте жақсы қабылданады. Мысалы, сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін дегенде де мен білмеймін бір 500 рет жазған шығармын. Пока сол сүйкімділікке келмегенше, сол сүйіктілікке келмегенше. Сосын мен теңгенің магнитімін. Негізі ақша адамға оңай және тез келуі. Ақша маған оңай және тез келеді. Кез келген убеждениемен 21 күн жұмыс істеу керек. 21 күн 28 реттен прям жазыңыз өзіңізге. Ол бір белгілі бір сан емес, мен просто 28 рет, 40 рет өзіңізге, әр адамға өзіне. Мысалы, өзіңізге 78 рет, мысалы 78-ші жылғымын деп, тағы да бір сандарды өзіңізге қойып алып нетіп қажы, просто для тренировки мозга. Бұны бір сектанық екен, феншуйтік екен деп тағы да маған атылып кетудің қажет жоқ. Для тренировки мозга. Мысалы, 42 деп болсаңыз, 42 рет. 21 күнде, просто психологтар айтады, 21 күнде адамның нейрон тізбектері өзгереді дейді. Мысалы, бала тәй-тәй басып жүрем деп бастағанда, кәдімгі эксперименттер жасалған, жүрем деп бастаған кезде 21 күннің ішінде бір аяғын басқаннан кейін 21 күннің ішінде жүріп кетеді екен. Оның миында мынандай тізбек пайда болады, жүру деген. Ол потом ол жүруді сосын ұмытпайды. Содан кейін
машинаға отырған кезде адам, иә, мысалы әйел адамдар, біздер машинаны бұрын біреулер жүргізіп жатқанда қызығып шетінен уф қандай күшті жүреді деп, иә, 21 күннен кейін адамда машина айдаған адамда 21 күн күнделікті жұмысына шығып барып келіп қаланың ішінде айдап жүрген адам 21 күннен кейін автопилот қосылады екен. Бірінші күні сен машинаға отырған кезде заводить етесің, сенің қолың, қан тамырың, 62 тамырың, сенің әрбір клеткаң, көзің, құлағың бәрі жұмыс істейді. Айнаға қарайсың, артқа қарайсың, тормозды басасың, аяғың, табаның, кез келген 12 мүшең бәрі жұмыс істейді. Ана машина жүріп, жан-жақта бетіп қатып отырасың деген сияқты ғой. 21 күнге адамдарды кәдімгі эксперимент жасаған, 21 күннен кейін адам уже машинасына отырады, дар еткізіп жүреді, фук-фук-фук болды. Машинаны автопилотпен айдап кетуі мүмкін. Үйіне баратын жолды бәрін 21 күн сен бір жерге жолмен барсаң, оның бәрі енді экспериментпен, мына психологияда зерттелген нәрселер. Сол үшін мен сіздерге айтамын, дәптер алдыңыз ба? Бір убеждениені, мысалы, мен арықпын, жарықпын. Күніне 42 рет, мысалы, 42 деп болсаңыз, 42 рет, немесе 78-ші жылғы болсаңыз, 78 рет. Менің айтқандай жаңа 28 рет. Просто жазыңыз дәптерге. И соны бітіруіңіз керек, қалып кетпеу керек. Да? Мысалы, сен 42 рет бастадың ба, каждый день 42 рет ананы жазып тастауың керек. Прям бітіріп. Одан кейін, кез келген убеждениемен, пока санама отырмайынша, пока ол убеждение менде миымда нақты, жаңағындай мысалы, мамам айтты ғой, мен бір қатты қуансам артынан жылаймын деген. Мысалы, е? Пока сен жаңағы қуанышты күндерің өте көп. Құдай маған жаңағы барлық жақсылықтарды жеңіл береді. Өзіңе қандай убеждениелер қосасың, сол убежденияларды, нақты сенім нанымдарды кәдімгідей жазу керек дәптерге. Сосын мына ғажап дәптердің де құдіреті өте күшті. Өте күшті. Бұл деген прям өзіңізге ғажап дәптерді менен алмасаңыз да болады, менен сатып алмай ақ қойыңыз. Тегін YouTube-та ғажап дәптерді толтырудың инструкциясы бар. Мен толтырып жазып қойғам. Прям YouTube-қа жазыңыз Құралай ханымның ғажап дәптері десеңіздер шығады. Сол жерге прям дәптерге мен сияқты мына 90 күнге арналған датамен өстіп жазып алыңыз. Сол жерде бәрі көрініп тұр. Таңғы тілек, алғыс айту оны қайталамай ақ қой, сол жерде тұр. Бұл сіздің менің мына төсегімнің басында тұрады. Мен қанша 20 жыл психологияны шашсам да, терсем де, не істесем де, әлі күнге толтырамын. Әлі күнге. Мынаның бәрі менің надписьтерім. Себебі үмітсіз шайтан. Армандау керек. Екінші нәрсе тәжірибе. Сіз мысалы 25 жасыңызда күнделікті мен жаңағы 50 рет приседание жасап, 20 рет жаңағы пресс качать ететінмін. Бірақ ол 25 жасында, қазір 42-ге келдім. Қазір мен 20 рет пресс качать ете алмаймын. Және пресім де бітіп қалған, жоқ, уже жаңағындай бүкіл нәрсе кетіп қалған. Тура солай адамның миы да солай. Егер де сіз баяғыда 3 жыл бұрын бірден кейін жаздыңыз, жасадыңыз, армандадыңыз, но ол деген кетіп қалған болса, қазір сіз оны істемесеңіз, ол қайтадан жаңағы өміріңізде жоқ болып кетеді. Как менің мысалы, қазір қарным уже міне, қарын бар, пресс жоқ деген секілді, мен баяғыда 19 жасымда жарайды, качать еттім, жасадым, бірақ қазір жоқ. Тура солай күнделікті, күнделікті адамның миы деген прям надо тренироваться. Байқасаңыздар, жаман нәрсе ол шыға береді интернетте де. Мысалы, арам шөп, оны екпесең де, суармасаң да шыға береді. Ал помидорды егу, жемісті егу өте қиын. Оны тыңайту керек, күнделікті сол нәрсені онымен жұмыс істеу керек. Барлық жақсы нәрселерді жасау өте қиын. Таңертең ерте тұру қиын. Правильно питаться ету қиын. Диета ұстау өте қиын. Барлық жақсы нәрселерді қабылдау өте қиын. Ал жаман нәрселер ол өте оңай келеді. Өзіңді кәдімгідей ақындап-ақындап үйрету керек. Мен мысалы қазір 8-16 тамақ ішемін. 8 сағат ішемін, 16 сағат ішпеймін. Кейде завтрак ішпеймін, обед пен ужин ғана ішемін. Кейде завтрак пен обед қана ішемін, ужин ішпеймін. Салмағымды солай ұстаймын. Барлық нәрсені жей беремін. Жаңағы жегім келген нәрсені қазы қартаға дейін, қазын өте қатты жақсы көремін. Колбаса жемеймін. Тамақты солай ұстаймын. Мысалы, менің қазіргі салмағыма жаңағыдай қазір кішкене өзімді жіберіп жаңағыдай тамақты жеп жүрмін, себебі өте арық болған кезде көп адамдар қабылдамайды екен. Мен мысалы қазір жаңағы Нұр Отанға барып дебатқа барған кезде мынау кім деген секілді, сол үшін кішкене салмақ ұстап мынандай бір үлкен тәте болайын деп өзіме сондай өзімді сөйтіп жаңағы кішкене кешке қарай тамақ ішіп сөйтіп жүрмін. Кішкене 60 кило салмаққа шығып алайын деп андай
мощь болып деген секілді сондай өзімді ұстап жүрмін. Сондықтан әр нәрсені адамның миымен жасауға болады. Бұл ешқандай ведьма, шарлатанство немесе бір секта емес, кәдімгі адамды мына өзін зерттеу арқылы, адамды өзін реттеу арқылы, адамның өмірін реттеу арқылы бір белгілі бір мақсаттарға, белгілі бір жетістікке жету. Бәрінің қолынан келеді. Сосын көбісі менен сұрақ қойып жатады, күйеулерімізді қайтып тәрбиелейміз деп. Күйеулеріңізге Марғұлан Сейсенбайды оқытыңыздар. YouTube каналда Марғұлан Сейсенбайдың кез келген, мысалы, соңғы бір Гордонмен, Гордон деген журналист бар Россияда, сонымен шыққан YouTube-та интервью бар, керемет, бүкіл өмірін айтып берген. Негізі ана журналист өте қатты күшті сұрақ қойған. Біздің енді қазақтың журналистарының кішкене деңгейі онша қазір жетпей тұр ма, білмеймін. Енді ана кісі мықты сөйлеткен, ана Марғұлан Сейсенбайды. Сол Марғұланды күйеулеріңізге прям ссылкасын жіберіңіздер. 4 минуттық, 6 минуттық өзінің дайын-дайын видео нелері бар, соларды жіберіңіздер. Өте мықты кісі. Сол кісі тоже таңғы сағат 5:30-да тұрады екен. Кешкі сағат 9:30-онда ұйықтайды. Кәдімгі режим дня. Миллионер, мультимиллионер, енді Қазақстанда ол кісіні онша ешкім қабылдамай, қазір неде Украинада Зеленскийдің кеңесшісі болып кетті. Өте мықты кісі. Сонау Сеймар деген жұмыртқаны шығаратын, одан кейін әлел болған, жаңағы Кимабайлдың бастығы болған. Өте мықты кісі, өте мықты кісі. Сол прям жігіттеріңізге қалай бизнесті жасау керек, қалай жаңағындай өзін өзі реттеу керек, жаңағы сасып шіріп диванда жатпау керек екенін кәдімгідей YouTube-та қазір босқа отырады ғой мынандай нәрселердің бәрін тыңдау. Бірақ жаңа айттым ғой, жақсы нәрсені қабылдау қиын, жақсы нәрсе, жаман нәрсені. Мысалы YouTube-та біз интернетте біреулердің күлгенін, жаңа ана жерде біреу анамен жатып қойыпты, мына жерде мынау мынаны өсектепті, ана жерде біреу ананы жамандапты деген нәрсені бір, мысалы қазір интернетке кірем дейсің да, Инстаграмға 10 минутқа кіріп шығайын деп кірсең, бір кезде қарасаң 1.5 сағат жатасың. Неліктен? Жеңіл. Жаман нәрсенің бәрі жеңіл. Барлық дұрыс емес ақпараттар адамға жеңіл кіреді, керек емес нәрселер. Жаңағындай бұлшылдаған майлы тамақты да осы жеп отырған кезде рахаттанасың ғой, кайф прям деп аузыңнан ақ майың ағып. Сол секілді барлық керек емес нәрселер адамға жеңіл келеді. Ал керісінше керек нәрселер, білмеймін ол не заң, не табиғаттың заңы, мүмкін болашақта оны біздің балаларымыз зерттеп оның түсінігін ашатын шығар, бірақ кез келген жақсы нәрсе адамға өте қиын келеді. Бұның өзі установка емес, бұның уже мықты коучтардың жаңағы эксперименттердің айтқан нәрсесі. Сондықтан кішкене күш беру керек өзіңе. Мысалы жаңағы сондай Марғұланды, мысалы менің ақпаратымды тыңдау көп адамдарға күш әкеледі. Себебі мынау нені бұлшылдап немене айтып отыр деген секілді, жаны қиналған, қысылған, бір қиындықтан өткен адам ғана осындай уағыздарды, жаңағындай бір адамдардың нелерін тыңдай алады. Көп адамдарға бұл өте қиын қабылдау, өте қиын. Сондықтан жаңағындай Марғұлан Сейсенбайды, жаңағындай біздің өте көп жаңағы Саясат Нұрбек бізде жаңа айтып жатады, осы мамандық таңдау туралы, алдында мен бала тәрбиесі туралы көп нәрселер, ондай парақшаларды оқу қиын. Одан да ана вайнерлардың ха-ха-ха, ки-хи-хи деп бір бірімен күліп, бір бірін құлатып жылатып немесе секемдеп билеп жүрген нәрсені жұта бересің ғой. Потому что ол гормондарды бір какой то нететін сияқты, адам содан бір қуанып жаңағы сағаттап, сол сағаттап, сол инстаграмда сол нәрседе отыра беретін сияқтымыз. Сондықтан өзімізді өзіміз егер де жетістікке жеткім келсе, қарыздан шыққым келсе, егер де қандай да бір жандай өзіңе бір мықтылықты құйғың келсе, пожалуйста, делай, делай как я, делай лучше меня дейді ғой. Ерте ояну керек, дұғаларыңды оқу керек, жаңағыдай физзарядкамен жасалу керек, мидың физзарядкасымен жасау керек, Құралай ханымның ғажап дәптерін алу керек, бетке мына джемманы құю керек былай деген секілді. Көзіңді қатты жұмып жібердім ба? Мына кешке қарай гел, мынандай гелін қолданамын. Бұның да рекламасын айтып жіберейін. Негізі мен бұны карантиннің алдында маған осыны бір құрбым сыйлады. Мен бұны жақтырмағам. Бағасы 42 мың теңге тұрады екен. Бұны не істеймін? Бұл деген менің оқырмандарыма бұл дұрыс емес деп, қымбат деп ойлағам. Негізі менің оқырмандарым, мен анау мынау нәрселерді реклама жасаған ұнатпаймын. Себебі 1 миллион адам деген ол жауапкершілік. Содан кейін мен бір нәрсені айтсам, олар сеніп қалуы мүмкін. Сеніп қалып, ондай кездерімде болды. Бір қыздар мені кезінде ой күшті-күшті деп бір нәрселерді айтып, мен соны парақшама қойып, сосын не істегенім. Сондықтан мен кез келген рекламаны өте қатты фильтр жасаймын, тексеремін, қараймын. Мынаны маған осылай осы екеуін бірге неде карантиннің алдында сыйға тартты. Сосын менде осы айнаның алдында, міне қарасаңыздар, мен осы жерде мына айнаның алдында отырамын.
сол айнаның алдында осы өстіп тұрды, осы екеуі. Сосын таңертең байқасаңыздар, мен тәждің асыл ақиқаты деген тікелей эфирге шығып жүрдім. Таңертең шығам, кешке шығам. Сосын мынаны сеуіп қойсам, бетім бір ерекше жалтырап тұрады. Андай майлы бет емес, бір нұрланып тұрады да. Сосын мен бұны үйреніп алдым. 56 күн неде карантинда отырдық. 56 күн карантинда отырып, осыны мен бітіпті уже. Осыны екі реттен сеуіп жүрдім, 4 айға жетті. Осы нәрсе 4 айға, сонда 4-ке бөлсең 42 мың деген 10 мың теңгеден екен. Содан кейін мен түсіндім, наоборот, мынау ақшасы жетіспей жүрген әйелдердің бет күтіміне өте мықты жаңағындай косметика деп. Бұл жаңағы қатып қалды деп жатыр. Бұл деген Кореяда шыққан джема. Өзім бетіме қолдандым, содан кейін мына июнь айында ашылды ғой карантин. Сол кезде мен косметологыма барсам, косметологым айтады, сіз бетіңізге мезотерапия жасадыңыз ба, укол салдыңыз ба, витамин құйдыңыз ба, не істедіңіз дейді. Ойбай, түкістеген жоқпын, міне сені бірінші көріп тұрмын деп сөйтіп едім. Бетіңіз прям андай бөпенікіндей болып тұр деді, качествосы прям керемет болып тұр деді. Содан кейін менде дақ өте көп. Мені өмірде кездескен адамдар біледі, менде ана балаларды туғаннан кейін ба, осы соңғы рет бір Турцияда ма, бір жерде өте көп мынандай күнге шығып, мынандай дақтар өте көп. Мынау кетіріп жатыр. Прям андай бетті, бұның ішінде пептиды, витамины, бүкіл нәрселер бар, құр себесін. Сосын мен сияқты жалқауларға күшті екен. Пока бала шағаны тамағын істейсің, осы прямой эфирге шығасың, өйтесің, бүйтесің, келіп жатқан кезде ана пятиэтапный нәрселерді былай талай алдым. Осы бір көзімнің астына әжім кие, мына жерде менде уже әжім бар, соған жағайыншы, жаңағы ерніме жағайын, ананың базаны жағайын, бүйтейін деп негізі аламын. Бір апта өліп талып жаған, бір аптадан кейін қалады жайына. Ночи бір жақта қалады, дені бір жақта қалады, әйтеуір таңертең бірдеңке өтірік-өтірік бірдеңке жағып кететін. Мынау күніне 3 рет болсын, 4 рет болсын, просто себе саласың. Мен сияқты жалқауыздарға негізі таптырмайтын нәрсе екен. Еще бұл сетевой бизнес екен. Сетевойды айттым, мен бұрын сетевойға кірмейтінмін. Вообще сетевой десе нервім ауыратын. Біреу сетевойын әкеле жатса, маған сүйкімсіз сол адам болатын. Сетевойға кіргенім, осы бір жақында онлайн сабақтарды өтіп жүрген кезде менде внутри мынандай убеждениялар бар екен, установкалар, что сетевой жаман, анау жаман, ана бизнес жаман, мына бизнесті мен ала аламын, мына бизнесті мен ала алмаймын. Кез келген жетістікке жететін адам, миллионер адам, мықты болған адам, даже мысалы қазір дейді да, біздің президентке осы бір сетевойға кіргізсең, ол сол жерде жаңағы сапфировый бірдеңке директор болады дейді. Себебі неден? Оның миы жетістікте дейді, ода блоктар жоқ ешқандай. Кез келген жетістікке жеткен миллионер, жаңағы завод салған бір жетістікке жеткен адам, ал мен сондай жетістікке жеткім келді. Сол үшін мен ішімдегі блоктарымды, именно осы сетевойдағы, именно сондай блоктарды алып тастағым келіп тұр. Сондықтан осы сетевойға, джеммаға жаңағыдай кірдім. Бұған бір жыл болды, бүгін Астанада бір жылдығы болып офис ашылып жатыр. Сондықтан крем деушілер болса, менің жаңағы көмекшілеріме хабарласып кірсеңіздер болады. Екі ақ адам тіркейсің артыңнан, бинарный бизнес, андай миллион адамды тіркеп ап, ананы адам іздеп артынан жүрмейсің. Маған негізі ұнады. Бизнестің маркетингі өте қатты ұнады. Сондықтан бір нәрсе ұнағаны өзімнің бет күтімім. Пәленбай мыңдап ақша кететін бетке, шынын айтайын. Себебі барам, жаңа чистка жасатам, массаж, шұқиды нетеді, маска жасайды косметологтарға. Бұны қазір негізі көп адамдар байқағаным, кеше интернетте байқап қалдым, біреулер жамандап жазып жатыр. Бұл косметологтарға қатты конкуренция. Қатты, себебі корейцтер, олар бет күтімімен, корейцтердің қыздарының беттерін қарасаңыз жалтырап тұрады ғой. Бұрын мен ойлайтын, бұлардың кукла сияқты беттерінімен жалтырап тұрады деп сөйтем. Олар жаңағы мына бетке керек күтімді біліп алған ғой. Сонда мына екеуінің ішіне толық пептиды, жаңағы витамины, ботокстың кәдімгі мынандай бетті тартатын мынандай әсерін полностью кіргізген ғой осы екі нәрсеге. Және бағасы да, мысалы, 3 айға жеткізсеңіз, 4 айға жеткізсеңіз, бұл айына сізге 10 мың теңге шығып тұр ғой. Жаңағыдай 100 мыңдап кетпейді да. Мен өзім бұны тоқтамай қолдандым. Мынандай бетті бояп алғаннан кейін де сепсе болады, мынандай ұстап тұрады жаңағы нені, визаж. Сан. Мен балам көптен бері кірмей қалыпты ғой. Амандас, саламатсыздар ма? Айта ғой, саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Мен талант жоқпын де. Талант жоқпын. Талант жоқ, тісіңді былай көтерші. Баяғыда біреудің жаңағы детский несіне кірген болатынмын. Жүр, барам. Бір детский тренингқа кірген болатынмын, осы Қазақстанға келген. Сол кезде баланың тісінің шығуының өзін, сол кезде бір какой-то ата-ананың несіне, не істеген, ата-ананың махаббатына байланысты деп.
Сонда мына екі күректіс ана мен әке дейді. Сол жақ ана, оң жақ әке дейді. Талантектің ең бірінші мына оң жағы дәу болып шықты да. Сосын сол жағы кішкентай ғана болып шықты. Соны жаңағы әке жағынан махаббат күшті дейді. Сосын мен бүйтіп қазір қарасам, шынымен бұл әкесінің баласы. Таңат менің баламды екеуміз бүйтіп бөліп ағамыз. Жаңағы көбінесе таңат маған жаны ашып тұрады. Енді көп анамдар сондай ғой. И талантек ол папасын іздейді, папасының баласы, папасының енді любимчигі. Сонда шынымен ба деп қоямын, қазір ойлап отырмын да, соны қараймын да, тісіне бір тісі былай, бір тісі былай енді. Өсіп шығады ғой енді бәрібір, бірақ жаңадан шығып келе жатқан кезде, сосын тістер тез шықса, жаңандай, білмеймін енді, может, өтірік біреудің болжамы ма, сол кездерде бір есімде қалып қойған нәрсені айтып отырмын. Сонда жаңа баланың тісінің негізгі шығуының өзі, мына алдыңғы тістер екі күрек түс, әкесі мен шешесі деп. Оның сынуы, оның шіруі, жаңағыдай әкеге деген өкпе, анаға деген өкпе деп әйтеуір қыртым-пыртым, нені оқымадық, нені білмедік, ақпарат деген мына баста толып жатыр ғой. Сондықтан енді бір сағаттай отырып қаппын. Көптен бері тікелей эфирге шықпай жаңағы оқып жатырмын, саяси сабақ көп оқып жатырмын және өзімнің мына қазіргі жаңағы өзімнің даму өсу процесіндемін. Өте көп сабақтарға өте көп қатысып жатырмын. Хакамадан сабағына қатысып жатырмын. Ол кісіде политикада жүрген әйел және өте сол Россияның өз несінде көп бір биікке жеткен мықты әйел, өзіме қатты ұнайды. Сондықтан сіздер де оқыңыздар, талмаңыздар, өсіңіздер, әрбір бойыңыздағы бір арамдық, бір нәрсенің өзін прям шығарып сонымен проработайте, прям жұмыстанып соған істеңіздер. Менің ең басты ұстазым ол күйеуім. Күйеуге әйел, әйелге күйеу болып табылады ғой. Негізі бағана айттым ғой, мы отзеркаливаем, айна секілді біздің күйеуіміз. Егер де сіздің жолдасыңыз қандай да бір сізге сын пікір айтып жатса, мен негізі өзімнің өсуімді, өшуімді, бір жерде тұрып қалғанымды, тәкаппарлығымды, қызғанышымды, бойымда қандай да бір жаман индикатор, ол мен күйеуім. Маған басқа біреуді іздеп барып, психологқа барып жылаудың қажеті жоқ. Маған күйеуім үйде себебі қатты көрінеді. Әйелге күйеудікі, күйеуге әйелдікі. Сондықтан жаңағыдай қыздар маған хат жазып жатады ғой, маған күйеуім айтады, чересчур боссың, жаңағы менің әпкемді жақсы көреді, менің әпкем пысықтау, немесе менің құрбым пысықтау, соны маған неге келтіре береді, жаңағыдай примерға келтіре, мысалға келтіре береді деген секілді айтады. Мен күйеуім жаңағы түртпектей береді, ана жерім дұрыс емес деп айтады, немесе әйелім мені жақтырмайды, ана жерімді айтады десе, мен айтамын, қуану керек қой. Бесплатный психолог, бесплатный анализ сізге. Сіз психологқа барыңыз, сағаты қазір психологтардың қанша мың теңге тұрады. Сіз бір сағат өзіңіз историяңызды айтасыз. Одан кейін екінші күн тағы барасыз, тағы төлейсіз деген секілді. Оны ізденесіз. Ал сізге қасыңызда күйеуіңіз бесплатный психолог тұр. Мысалы, бауырларға өзінің туған бауырлары психолог. Мысалы, бір адам сізге жаныңыздағы жанашыр адам, енді күйеу мен әйел, мен ойлаймын, олардың жаны бір. Екеуін Алла бірге қосқаннан кейін олар бәрібір осы уақытқа дейін ажырасамай біріңізді қыртып-пыртып жүрсеңіз, демек ол сіз жаныңыз бірге, екеуіңіз бір энергетически бір жіппен байланып тұрған адамдар. Сол тыңдап үйреніңіз, ол адам сізге не айтып жатыр, неге бұл адам сізге сын пікір айтып жатыр. Көп жағдайда ер адамдар өсіп кетеді бізде. Қазақтың қоғамында, енді менің айналамда көп жағдайда қарасам, жұмыстанады, жаңағыдай командировкаларға барады, жұмыстарында неше түрлі тренерлер болады, өзінің алдындағы мықты наставниктер болады, жаңа бастықтар болады деген секілді. Әйел адам байқұс, не істейміз біз? Қатар-қатар бала туамыз, үйде ешкімді көрмейміз, күні бойы көретініміз сол бес кесе мен бес көрпеміз, соны жүгіріп жүріп айналасында кеш батып таң атқанын білмей қаламыз. Сол жағдайда еркектен біз артта қалып кетіп жатамыз. Адам қалған кезде не үшін ол бізге жаңағыдай түртпек дейді, ана жерің дұрыс емес, сен қалып бара жатсың, немесе сен боссың, немесе сен сылбырсың деген секілді нәрселерді неге айтады? Себебі біздің жаңағы деңгейіміз кішкене артта қалып жатады да, біз жаңағыдай қоғамға шықпағаннан кейін баяғы бір 20 жыл бұрын алған дипломымыз бар, сонымен бір қалып кеткен сияқты болып қаламыз, иә. Сондықтан бір нәрсе сізге сигнал келді ма, что то у тебя андай, қалай айтсам екен, мысалы, бұрыннан мен семинарларда айтатынмын, маған біреу қазаны, құралайдың қазаны кір, немесе сенің ыдыс аяғың кір десе, мен жаңағыдай айтпаймын, өзің жөндеп ал, өзің ыдыс аяғың жөндеп ал, өзің қазаның жетісіп тұрмайды деп никогда айтпаймын. Жүгіріп барып магазиннен кометпен жаңағы қырғыш темір әкеп қазанымды жууға тырысамын. Вот кез келген әйел, кез келген еркек өзінің қазанын жууға тырысу керек. Сын пікірді қабылдап үйрену керек. Сол маған неге айтып жатыр, неге бұл адам бүйтіп жатыр, неге бұл адам маған бұл нәрсені айтты, оны как индикатор сияқты қабылдау керек та, сенің жаңағы өсу процесіңдегі, сенің даму процесіңдегі саған анализ беретін кәдімгі медиктерге де барсақ та, жаңағы қанымызды, мочамызды бірдеңкемізді көтеріп апарып, содан кейін барып олар бізге не айтады. Сол үшін
ал кез келген психолог сондай сізде. Сізді қазір ол тыңдайды, ол саған 5 сағат жан сенің бүкіл автобиографияңды, өмірбаяныңды тыңдайды. Сол үшін жаныңдағы адамның даусын естіп үйрену керек. Кәдімгідей неге айтып жатыр, мен өсейін, мен өзгерейін. Сосын егерде сондай өзіңді жетпей қалған состоянияны көріп тұрсаң, всегда надо изолироваться. Андай шиеленіскен, ажырасу, қиналыс бірін-бірін жеу процесіне қалдырмай, изолироваться етуге. Біздің әйелдер қайтамыз, сен неге маған қарамайсың, сен менімен сөйлеспейсің, жұмыстан келесің да жатасың, қыртым-пыртым. Потому что сенің энергияң жетпей жатыр, сенің күшің оған жетпей жатыр, сен онымен сөйлесуге, сен онымен қазір, қалай айтсам, сұхбаттасушы болуға сенің күшің жетпей жатыр да. Сол үшін ол сенімен қазір жаңағы телефонында, немесе өзінің кітабында, немесе өзінің өмірінде бірдеңке қызық болып тұр. Сол үшін сен сол деңгейді көтеріп алуың керексің да. Қазір оқимын десең оқитын нәрсе көп. Мен секілді сарнаған тәтелер толып жатыр. Бүкіл қазақтың, орыстың инстаграмы қазір прям кімді қалай оқытсам екен деп жаңағындай сондай да жағдайлар көп болып жатыр, иә. Сондықтан қазір прям өзіңізбен тура қазір өзіңізбен айналысыңыз. Өзіңізбен айналысатын уақыт келді деп ойлаймын. Мен шынымен көп сөйлеп кеттім. Қазір мына YouTube каналымда сақтап қоямын. YouTube-қа тіркеліңіздер, астына комментарий жазыңыздар. Мына лайктарыңыздың бәрін посттарға қойыңыз, Instagram-ға да мынаны қойып қояйын. Бәріңізді жақсы көремін. Бәріңізді жақсы көремін. Бәріңізге бақыт тілеймін. Бұл шын көңілден, ешқандай бір жаңағы неме дейді, бір жаман ниет, жаман көңіл емес. Мені тек ғажап дәптерімді алмай-ақ қойыңыздар, менің сабағыма қатыспай-ақ қойыңыздар, менің көйлектерімді дүкенімнен сатып алмай-ақ қойыңыз. Ештеңке істемей-ақ қойыңыз. Тек қана жаңағындай дайын осы контенттер өте көп, оқыңыздар, өзгеріңіздер. Шын көңілімен, шын ниетіммен осы нәрсені сіздерге айтам. Мен баламды тыпышып кетті. Баршаңызға осы Астанадан, басқаладан, боранды Астанадан бүгін отбастарыңызға бақыт тілеймін. Ұл сұрасаңыздар, Аллам сіздерге ұл берсін, қыз сұрасаңыздар, қыз берсін. Осындай жаймашуақ, жылы үйімізде, бейбіт аспанда өмір сүретін осы бір бейбітшілігіміз, бейбіт заманымыз басымыздан кетпесін. Қазақ елі өсе берсін, қазақ еліне барлық жақсылықты тілеймін. Әлем сізбен әдем болсын. Аман сау болыңыздар, жайлы жатып жақсы тұрыңыздар.